Әлеуметтік желілерде Шаған өзенінен жағымсыз иістің шығып жатқанын айтып шағымданған тұрғынның бейне жазбасы таралды. Азаматтың айтуынша, қолқаны қапқан иіс өзенге кәріз суының құйылуы салдарынан болуы мүмкін. Орал қаласының тұрғыны өңір экологиясына алаңдаушылығын білдірді. Ол шағаннан кәріз суының иісі шығатынын айтты. Бейне жазба авторы экологтардың осыған назар аударуын сұрайды. Мамандар дереу видеода көрсетілген жерге барды. Шаған өзені шлюздан түсетін жері. Ешқандай иіс бүгін байқалмайды. Бірақ департаменттің бақылау бөлімдерінің арнайы мамандарымен судан сынама алынды. Нәтижесін қараймыз. Және де мына Шаған өзенінің жайық өзеніне құятын жерінен тағы да судың сынамасын алайын деп тұрмыз. Күні бүгін әлеуметтік желідегідей ешқандай иіс байқалып тұрған жоқ. Сол себепті енді зертханалық аналитикалық бақылау бөлімінің мамандарымен осы судың сынамасын біз айыруымыз керек, химиялық талдау жасау арқылы.